Атыраудағы жоғалған отбасыға қатысты қандай болжам бар? Әлеуметтік желіде танымал Айгүл есімді көріпкел Атырау облысында із-түзсіз кеткен отбасы жайлы кезекті жорамалын жариялады. Бұл туралы Politico.kz сайты хабарлайды. Оның айтуынша, бұл іске байланысты алдағы уақытта қоғам назарын аударатын маңызды ақпараттар шығуы мүмкін. Бұған дейін де көріпкел аталған оқиғамен күдіктілерге қатысты түрлі пікір білдірген еді. Бұл жолы ол жоғалғандардың бірін судан іздеу қажет деген ойын айтты. Меніңше, бір адамды судан қарастыру керек. Бұрын дәл бұлай айтқаным есімде жоқ. Бәлкім, алғаш жоғалған ұл баланы судан табуы мүмкін. Нақты кесіп айта алмаймын. Бірақ суға қатысты бір құпия бар секілді, деді ол. Қазіргі таңда ресми органдар бұл жорамалға қатысты түсініктеме берген жоқ. Іздеу шаралары жалғасып жатыр. Қадірлі көрермендер, соңғы кезде бұл оқиғаға қатысты түрлі ақпараттар жиілеп кеткендей. Бірі ресми мәлімет, бірі әлеуметтік желідегі болжам. Енді міне, көріпкелдің судан іздеу керек деген жорамалы тарап жатыр екен. Бұндайды оқығанда екі ұдай күй кешесің. Бір жағынан жақындарын іздеп жүрген адамдар үшін кез келген ақпарат үміт сыйлайтындай көрінеді. Мүмкін рас шығар деп ойлайсың. Екінші жағынан нақты дәлелсіз айтылған әр сөз адамдардың онсыз да жаралы жүрегіне салмақ салмай ма деген күдікте болады. Халық арасында көріпкелдерге сенетіндер де, сенбейтіндер де бар. Бұл әркімнің жеке көзқарасы. Кей жағдайда адамдар тығырыққа тірелгенде ресми тергеуден бөлек осындай жорамалдарға да құлақ түретіні рас. Өйткені белгісіздік ең ауыр нәрсе ғой. Адам жақынын таппай, айлар бойы күтсе, кез келген үмітке жармасқысы келеді. Бірақ сонымен қатар нақты дәлелге сүйенбеген болжамдар қоғам ішінде артық әңгіме туғызып, түрлі алып қашпа сөздердің тарауына себеп болуы мүмкін. Суға қатысты бір құпия бар деген сөзде елдің назарын аударды. Алайда бұндай мәлімдемелер ресми тергеуге кедергі келтірмесе екен деген ой бар. Қазір ең бастысы іздеу жұмыстарының жүйелі, кәсіби деңгейде жалғасуы. Құзырлы органдардың қолында нақты деректер мен айғақтар бар шығар. Олар өз жұмысын атқарып жатыр деп сенгіміз келеді. Ал қоғам ретінде сабыр сақтап, тексерілмеген ақпаратты таратпай, жақындарына қолдау көрсету маңызды сияқты. Бұл оқиға бәрімізге ауыр тиіп отыр. Әсіресе туған туыстары үшін әр күн үміт пен күдіктің арасында өтіп жатқан болар. Осындай кезде кез келген сөздің салмағы бар екенін ұмытпауымыз керек. Көріпкелдің айтқаны рас па, әлде жай жорамал ма, оны уақыт көрсетер. Бірақ ең бастысы шындықтың анықталуы. Із-түзсіз кеткен жандар табылып, нақты жауаптар берілсе екен деген тілек бар. Ешкімге орынсыз жала жабылмай, артық әңгіме көбеймей, бәрі заң аясында шешілсе дұрыс болар еді. Қоғамға да дәл қазір байыптылық пен адамгершілік жетіспей тұрған жоқ. Керісінше, соны сақтай білсек екен дейсің.